Сәлем баршаңызға, бүгін сіздермен қысқа цикольна икра, яғни қызылшадан икра дайындайтын боламыз. Бізге қажетті қызылша, помидор, бұрыш, тәтті бұрыш, сарымсақ, тұз, қара бұрыш және де сұйық май қажет болады. Кеттік дайындауға кірісейік. Алдымен барлық көкөністерді тазалап, жуып аламыз. Тәтті бұрышты ет тартқыштан өткіземіз. Содан соң қызанақты да бөліктерге бөліп, оны да ет тартқыштан өткіземіз. Қызылшаны да бөліктерге бөліп, оны да ет тартқыштан өткіземіз және қызылшамен бірге сарымсақты да өткізіп жібереміз. Енді кастрюлімізге сұйық май құйып, қыздырып аламыз. Содан соң қызылшамызды, тәтті бұрыш және де помидорды қосып араластырамыз жақсылап тұрып. Содан соң тұз бен қантты қосамыз. Және өзіңіздің қалауыңыз бойынша лавр жапырағын, қара бұрышты қосаңыздар болады. Бетін жауып, 1 сағатта қайнатамыз. Үнемі араластырып отыру қажет. Міне, 1 сағатымыз бізде өтті. Асты жабысып қалмау үшін қайта-қайта араластырдым. Осындай болып шығады. Енді стерилденген банкілерге құйып шығамыз. Ысы күйінде құйып шығу қажет. Банканы стерилдеудің ең оңай әдісін қолданамын. Ол яғни ішіне ыссы су құйып, өзінің буына солай тұрады 10-15 минуттай. Міне осымен бізде 8 банка шықты. Міне осылай болып шығады. Жасап көрдіңіздер. Егер ұнаса лайк басып, пікір қалдырды ұмытпаңыздар. Арнама тіркеліп қойыңыздар. Сіздермен бірге болған мархабат.